Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен ең дәмді, тойымды тағамдардың бірі гороховый суптың рецептісімен бөлісетін боламыз. Ауызашарға тойымды, әрі керемет, дәмді тағам. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Ендеше бастайық. Ең алдымен ыдысымызға өзіміздің горохтарымызды салып аламыз. 2 сағат бұрын салған жақсы, бірақ мен 1 күн бұрын салып қойдым. Оның үстіне салқын суымызды құямыз. Содан соң бетін жауып қоямыз. Біздің горохтарымыз осылай ісінуі қажет, оны араластырып, қайтадан бетін жауып қоямыз. Ең маңызды, етімізді суға қойып, газдың үстіне қойып пісіріп аламыз. Содан соң оның көбігін алып аламыз. Бір көбік қалдырмауымыз қажет. Содан соң картоптарымызды жуамызды ашып, жақсылап жуып аламыз. Содан соң сорпамыздың үстіне татымына қарай тұзымызды салып, қайтадан бетін жабамыз. Біздің горохтарымыз ісінеді. Содан соң сорпамыздың үстіне картошкаларымызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Обжаркаға келетін болсақ, жуамызды майға жақсылап қызартқанша пісіріп аламыз. Содан соң үстіне сәбізімізді қосып, жақсылап араластырып аламыз. Үстіне тұзымызды қосып араламыз. Көк жуа, зелен қалауларыңызша қосуларыңызға болады. Біздің горох сорпасы дайын, өте дәмді, әрі тойымды болып келеді. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді шығады. Ас болсын, сіздермен болған Дильназ.